Әр аптаның әр сенбісінде ұйымдастырылатын ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі шаһар тұрғындары аса күтеді. Өйткені мұндағы өнімдер нарықтағы бағадан бір шама төмен. Бұл жолғы жәрмеңке достық алаңында ауыл шаруашылығы қызметкерлері мерекесіне орайластыра өткізілді. Шара барысында осы салада жеткен жетістіктер тілге тиек етіліп, еселі еңбегімен көзге түскен бірқатар азаматтар марапатқа ие болды. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының ұйымдастырумен өткен жәрмеңкеге келген халықтың қарасы қалың. Баршасы қысқа қапысыз қамданып, қалта көтерлік тауарларда көптеп алуға ниетті. Сөрелерге қойылған өнімдердің бағасы да көкейге қонымды. Мәселен, сиыр етінің келісі 1250, сүттің 1 литрі 140 теңгеден, жұмыртқа 220 теңге, ал шұжық 750 1200 теңгеден сатылуда. Пияз, арпа, жүгері небәрі 45 теңгеден саудалануда. Бағасы соңғы уақытта шарықтаған картоп өнімі бұл жерде 80 теңгеден қойылған, сәбіздің келісі 70 теңгеге бағаланып отыр. Жап жақсы елдер бір-бірін итеріп атқан жоқ, спокойно келіп қарайсың бәрін. Ой, көп төмен, базарда мыналар 120 теңгеден, 130 теңгеден деп тұр. Ярмарка жақсы. Бағалардың бәрі көп төмен, бәрі жақсы. Сондай ақ бұл күні орталық алаңда ауыл шаруашылығы қызметкерлері күніне арналған салтанатты шара өтті. Өңірдегі агросалада аянбай еңбек еткен бірқатар азаматтар облыс әкімінің алғыс хаттары және төс белгісімен марапатталды. Олардың қатарында луговой жылқы зауыты серіктестігінің басшысы Халид Базаралиев су жаңа МТС 80 тракторын алды. Сонымен қатар Жамбыл ауданынан Қызыл Дихан, Тұрар Рысқұлов ауданынан Шәушен, Мерке ауданынан Мерке ет өнімдері мен Мерке ірімшік зауыты серіктестігінің жетекшілері облыс әкімінің қолынан Нива көліктерінің кілтін алса, бірлік шаруа қожалығына сиыр сауатын аппарат берілді. Ауыл шаруашылық мерекесімен бүкіл жамбылдықтарды, ауыл басшыларын шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін мына үлкен еңбегіміздің арқасында үлкен марапатқа ие болып жатырмыз. Мына Ниваның кілтін бердім. Облыстың басшыларына біздің еңбегімізді елегені үшін өте көп рахмет. Ал салтанатты шара соңы ауыл шаруашылығы қызметкерлеріне арналған мерекелік концертке ұласты. Мерейбаят, Келбет Шәмші.